шетелде жүрген 5914 қазақстандық туристің 2818-і елге 14 чартерлік рейспен қайтарылды 4 рейспен тағы 733 жолаушы жеткізіледі деп жоспарлануда чартерлік рейстер алматы мен Нұрсултаннан бөлек атырау қостанай және ақтөбе қалаларына да қонады қазіргі таңда ресей арқылы транзитпен келетін жолаушыларда қиындықтар туындауда себебі аталған мемлекетте кеселдің жолын кесу үшін шекараларын жауып тастаған Ә, сонымен қатар ә, тұрақты рейстермен ә, 1879 адамнан 1695 адам елге қайтып келді ә, соның ішінде 379 азаматты қайтару қалды ә, оның 319-ы ә, ресей федерациясы арқылы ә, 23-ші наурызға дейін ә, жоспарланған болатын ә, елге қайтаруға атап айтқан жөн шетелдік соның ішінде қазақстандық азаматтарға ресей федерациясының аумағына кірім ә, кіруіне тыйым салуға байланысты ә, мәселе орын алды ә, қазіргі таңда ол мәселе ә, ел үкіметінің көмегімен шешілді мәдениет және спорт министрлігі әртүрлі елге саяхаттап барған азаматтарымызды қазір ресейде топтастырып елге жеткізіп жатыр сондықтан оларға ыңғайлы жағдай жасауға кепілдік бере алмайтындарын айтты ал алдынала туристік жолдамалар алып қойған азаматтарға туристік компаниялар тарапынан ақшасын қайтаруда қиындықтар туындап жатыр сол себепті шетелге саяхаттауды жоспарлағандарға түсіністік танытуды сұрады ә, тур осыны қанағаттандыру қазір ә, ақша қаражатты жетіспейді өйткені авиакомпаниялар мен қонақ үйлер өздерінің шарттары шеңберінде тиісті алдын ала төлемдер жасалды және ұйымдастырушылық сипаттағы өзге де шығыстар жұмсалған сонымен қатар туроператорлардың осы қонақ үйлер мен авиакомпаниялардың алдында айыппұл міндетеелерінің болу маңызды мәселе болып табылады сол себепті туроператорлар қаражаттарды қайтару үшін өз келіс сөздер жүргізуде айта кетейік осы уақытқа дейін нұрсұлтан қаласы бойынша коронавирус инфекциясы анықталғандар ішінде төрт айлық нәресте бар бүлдіршін атанасымен бірге парижден келген барлық тіркелген науқастардың жағдайы қанағаттанарлық дейді дәрігерлер асылбек тойбек ботагөз қайырбекова алматы Телернасы қаласынан